Тұрар айтыңызшы, енді бүгін икрар емес, тұрар ретінде алғаш телевизиялық жобаға шығып тұрсыз. Жалпы енді... Алғаш болдым, мен жалпы телевизиялық жобаға алғаш шығып тұрмайдым. Бұндай, мен... Бұндай шақыртулар негізі бұған дейін болды ма? Болды, бірақ көбінесе, біз енді кішкене жаңа форматтың адамдарымызға, біз енді қат телевизияға құлшына бермейміз, бірақ маған жалпы бұл бағдарлама өзі ұнайды. Сіздің әндеріңіз YouTube платформасында бәрі өшіп кетті. Ол продакшнмен келісім шарт, екі жақты келісім шартты өзіңіз тоқтаттыңыз ба? Кімнің тарапынан болды? Жалпы бір келіспеушіліктер туындады, содан кейін екі жақтан да сол екі жаққа кету керек деген шешім қабылдады. Сіздерде сонда контракт болған жоқ па? Бұрын мысалы басқа продюсерлерде болады ғой, 7 жылдық, 5 жылдық. Болды контракт. Бірақ сол сондай жағдайлар болды, что контракты соңына дейін жасауға мүмкіндік болмады. Онда бірақ штраф салынатын еді, иә? Сізде онда төлем... Неше түрлі нәрселер болатыр, мен пока просто айта алмаймын, әлі процесте, сондықтан ештеңе деп айта алмаймын. Жақсы, түсінікті. Енді айтыңызшы, бірақ кейбір сіздің парақшаңызға комментарийларды оқысақ, көп адам айтады, су ішкен құтыңа түкірме, сен сол кісі арқылы танылдың ғой халыққа деген сияқты. Қатты провокационный сұрақ қойды, жауап бермеймін бұл сұраққа. Ол туралы ештеңе айтпайсыз, иә? Жақсы. Жарайды, не үшін кеттіңіз деп те сұрақ қоймай ақ қояйық. Сіздің соңғы шыққан әніңіз «Жо-жоқ» әні, иә? Маған да ерекше қатты ұнады. Сонда соңғы бөлімінде мындай сөз бар. Бұл әндердің бәрі сенікі, ала бер, мен жаңасын жазып аламын, ала бер. Құпия болмаса кімге арналған? Енді сіздің әндеріңіз белгілі бір оқиғамен байланысты болады. Жалпы бұл бір тыңдарманның историясынан жазылғанын. Бір тыңдарман маған хат. Тыңдарманның историясы, өзіңіз емес, иә? Дайректен жазып жүрген, мен оны историяға да салғанмын, қалай жазғанын, не деп жазғанын. Осындай бір бөлім бар, осындай деп жазған, соған жазып бергенмін. Ал жаңағы ең соңындағы нәрселерді өзім тарапымнан қостым, жай ғана қызық болсын. Ол белгілі бір қызға арналмаған немесе продюсерге арналмаған? Жоқ, тыңдарманның, өзімнің тыңдарманының өтініші. Енді Тұрар, айтыңызшы, сіз енді публикацияңызды қараған кезде «талай адам таста» деді, «өнермен адам болмайсың» деді. Алғаш қай кезде таныла бастадыңыз, сол кездегі күйіңізбен бөліссеңіз, және сіздің өнеріңізді сол кезде қарсылықтан танытқан ең бірінші отбасыңыз болар, иә? Жоқ, басында иә, папа жақтан болды. Көп болды, но жалпы өнерді былай қатты, мүмкін мен өзім де бір серьезно қарамаған шығармыз, иә. Енді танымалдылыққа дейін, одан белгілі бір қаражат алатынға дейін біз любым под вопросом қарайсың ғой. И көп адамдар, шынында, мен тем более бір жас кезімде келген жоқпын, музыкальный мектеп оқыған жоқпын, музыкальный мектеп оқыған жоқпын, музыкальный мектеп 23-24 жасында жаздым ғой ең бірінші. Сен вроде жау-жақсы жұмыс істеп жүрген жігіттен қайда кетіп баратсың деген неше түрлі әңгімелер болды, соларға айтылған нәрсе. Талай адам таста деген, өнермен адам сен болмайсың деп, ойлағаның сенің босқа деген, өзіңді өзің неге алдайсың деп.